барам, жүрегімді ешіде. Алдым суын, алдым нуан сапты, күйбең тірлікте дүрбен шулары шаршатты. Ауылға барам, бәрі тұғыр сілжақта, аңқылдай болар, қарамай болар бар жоқта. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазар, сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазар, сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Жол жүрем бүгін, бармасам елге болмайды. Тынысымдаша тіреймін елге маңдайды. Шағырдарым аттанып кеткен келмеске, өзгергендерде азайып қамтау солғайды. Ауылға барам, бәрі тұғыр сілжақта, аңқылдай болар, қарамай болар бар жоқта. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазар, сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазар, сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Мен келем, тау ішінде түнделеді, аймақты көлдердің өлеңдері. Асырда ақ боз атып саңғады, жалтақсап құлатады елеңдері. Ақ боз ат деген сұлпарым, шалқырап көкке сұңқарым, көкірекке жықтым, ауаның жазды жұпары. Ақ боз үмбіл шаш, тартпайсың, қара көзің, білгейсің келгеніңді жалғызың. Тартпайсың, қара көзің, білгейсің келгеніңді жалғызың. Sağımın söylem, gözüm oynay, kez aylay, kez ağalay. Sağımın söylem, gözüm şansın şansa kızılay. Baskoslarda bir dara olurlar. Şanalayla, kel baylay, kel baralay. Sağımın söylem, gözüm oynay, kel baylay, kel baralay. Sağımın söylem, gözüm oynay.
бақтарыңызға шат құйылсын, жиналып отырған ағайын дастархандарыңызға дәл осылай жұрт жиылсын дейміз. Мынау жаңа жекжаттарымыздың төрден орын алған құтты болсын. Енді өсіп өніп көгеріп үлкен қуанышқа кенеліп жатқан, жеті бабасынан бері түгілігі бүтін түтіні түсіп ұшқан мынау орта жүз Қоңырат елі, оның ішінде Құлшығаштың сарысы деп аталатын елдің Құдай қаласа төріне келіп отырсыздар. Ұлдары ұлықты, қыздары қылықты болып, сол енді ұлын ұясына қондырып, қызын қиясына қондырып үлкен қуанышқа кенеліп отырған Маликовтер әулет дейміз. Одан кейінгі айтатын болсақ, міне перзенттің тұңғышы қымбат, кенжесі тәтті дейді. Сол кенже қызын бүгін ұзартып, Құдай қаласа өрісі кеңейіп, туысы көбейіп, үлкен қуанышқа кенеліп отырған мынау беделі биік, жаңа кішкене сөз бастап жатқан біздің Бақыт деген көкеміз, Құдай қаласа Гүлсара деген анамыздың отының басына, ошағының қасына келіп отырсыздар. Мынау қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын, төрден орын алғандарыңыз құтты болсын. Бүгін бастауын алып жатқан екі елдің татулығы, бірлігі бекем болып, ынтымағы ыдырамай, құдалыққа ұласып, мың жылдық болсын деп, қош келдіңіздер деп қол соғып қойсаңыздар. Біздің енді осы әулеттің қылықты қызы, сырғалы сұлуы, жаңа айтып жатырмыз, үйдің кенжесі, ұлдана сұлуымыз Құдай қаласа, міне өзінің мәңгілік елін тауып, ерін тауып Құдай қаласа, Нұржан деген азаматтарыңызбен домбыраның қос ішегіндей сезімдері үндесіп, жүректері тілдесіп, бәйтеректің біте қайнатып шыққан қос бұтағындай бірігіп, үлкен өмірге қадам басқалы жатыр екен. Сол қызымызға сырға салып, елдің батасын алып, келінімізді керемет қылып алып қайтайық деп келіп отырған мынау жаңа жекжаттардың қадамы оң болсын, қуаныш мол болсын дейміз. Төрден орын алғандарыңыз құтты болсын. Енді екі жастың арқасында Құданы Құдай қосады дейді қадірлі ағайындар. Сол пәк махаббаттың арқасында екі жас бірігіп, қол ұстасып, үлкен өмірге қадам басса, сол қуанышты себепкер болып келіп отырғаннан кейін, біз енді әуелгі әңгімелі Бақытбекке танысудан бастағанымызда бәрімізді есімізге түгелеңдеп, Құдамыз қандай екен, құдағи пашаларымыз қандай екен, есімдерін естісек, аттарын атап түстерін түсіп, әуелгі әңгімені таныстырса, одан кейін келген жағдайдағы мақсат мұратты да қазақтың дәстүрі бойынша осы елде қыз бар екен, бізде ұл бар екен, сырға салуға, аруларыңызды алуға келіп отырмыз деп бір ауыз тілге тиек етіп айтуда қазақтың әдемі дәстүрі. Баяғыда бір ақ көңіл өгем жолдасы жүр десе қасына еріп барып, 3 сағат, 4 сағат бір меймандарды күтіп, 3-4 сағаттан кейін жайша жүрсіңдер ме деп айтады дейді. Сол сияқты енді келген мақсат мұратты да кішкене тілге тиек етіп қойғандарыңыз дұрыс шығар. Сол енді сөздің кезегін таныстыруды өздеріңізден бастайық. Қалған ағайын бар, бауыр бар, туған туысқан бар, одан кейін жақсылап таныстыра жатармыз. Сол енді үлкендеріңізден бастап, жолына қарап, жүзіне қарап, қара батыр елі болу керек, оның атасы сергелі, Құдай қаласа. Сол елден келіп отырған жаңа жігіттер.